түскенде не істеу керек? Оны көму керек пе, әлде өртеу керек пе? Шариғатта пайғамбарымыз бұл тақырыпта ешқандай мәселе көтермеген. Тек тазалық мәселесіне, жою дейді ғой енді. Төгілген шаштарды жою мәселесінде ғана, көмуге де, өртеуге де ешқандай нақты ештеңе айтылмаған. Тек әр жерде шашылып жатпаса, аяққа оралмаса болды. Ал қазақ халқында бұны арнайы жинап, негізінде көмуді көбірек насихаттайды. Бірақ енді соңғы жылдары мынау қала режимінде көміп тастайтын жер ыңғайсыз, ауыл жерде көметін жер бар ғой, енді қалада ол ыңғайсыз. Сондықтан бізде қазір қоқысқа тасталып жатады. Ал мүмкін болғанша негізі өртенгені дұрысырақ болады. Бірақ мен кейде бір үлкен әжелермен сөйлесем ғой, үлкен қариялармен, олар өртеуді мақұл көрмейді. Былайша айтқанда шашты өртеу бір адам денесін өртегендей құптай бермейді. Ал бұл тақырыпта мен өзім көптен бері зерттеп жүрген тақырыбым біреуі, өйткені біз шаштаразға барғанда шашымызды алдырамыз, олар шашты қайда тастайды деген мәселелер, мен олардан сұраймын, олар қоқысқа тастаймыз дейді. Сондықтан менімше мүмкіндік болса өртеп жіберген абзалырақ. Өйткені жерге көме берсек, енді қалада қанша мыңдаған адам, бір күнде мыңдаған адам шашын алады. Егер оның бәрін көме берсек, бір неше жылдан кейін жерді қазған кезде шаш шығып жатады. Өйткені ол жерде шіри қоймайды, көп жыл жатады жер астында. Ол шірімейтін материал негізінде. Өйткені кейбір археологиялық қазбаларда шаш шығып жататын, неше ғасырлар өтіп кетсе де. Қысқа жоюдың жолы өртеп жіберу. Яғни шашыңыз көп түсетін болса, қоқысқа тастамаңыз, оны өртеңіз немесе көміңіз, иә? Өртеу күнә емес қой. Екеуі де күнә емес. Болды.